Бейнероликтің тұрақты демеушісі One X компаниясы жоғары коэффициенттер, жедел төлемдер және оперативті қызмет көрсету сервисі тек сол жерде. Төмендегі сілтемемен өтіп арнамыздың промокодын қолдансаңыздар, сіздерді ақшалай бонустар күтеді. One X сілтемесі төменде. Италияның А сериясы ағылшын премьер-лигасындағы сынды бәсекелестік деңгейімен мақтана алмаса да, чемпионатты бір ғана клубтың үстемдігіндегі лига деп айту қиын. Әрине соңғы 9 Скудеттаның жеңімпазы соңғы турда ойсыратылып, небәрі 6-шы орынға жайғасып ғайып болды деген Милан көшті тізгіндесе де, бұның барлығы Англия лигасындағыдай қызу бәсекелестіктен емес, меніңше жай ғана анық фавориттердің әзірге нашар нәтижелер көрсетуінен деген пікірдемін. Сәлем достар, бүгінгі бейнероликте Италияның А сериясын талқылап, көктемдегі Скудеттаның жеңімпазын болжап көрмекпіз. Арнамызға жазылып қоңырау түймешесін басуды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Көктемдегі карантиннен бері жеңіліс таппаған Милан ағымдағы маусымның жартысын сол беті бір жеңіліссіз аяқтады. Жаңа жылға дейінгі 14 турда небәрі 4 мәрте тең нәтиже көрсеткен Росонери 34 ұпаймен кестені тізгіндеуде. Соңғы турларда Ибрагимович сізде жеңіске жетсе де, өткен қыстағы итальяндық клубтың Златанды клубқа қайтару жоспары өте жақсы нәтижелер берді. Швециялық шабуылшы алғашқы турлардан-ақ үмітті ақтап, команданы сүйреп тіпті небәрі 6 ойында 10 мәрте гол соға білді. Биылғы жылы жасы 40-қа толатын ойыншы үшін бұл өте феноменалды деңгей. Жалпы биылғы Миланды қол бастаған Ибрагимовичпен бірге немесе перспективті жастардан құралған команда деп екі түрге бөлуге болады. Әзірге екеуде нәтижелер беріп осалдық танытпаса да, меніңше екінші нұсқасының болашағы әлде қайда зор. Себебі бір ғана футболшыға, және еске саламыз, өте жас емес футболшыға үйренісу, тек қана уақытша нәтижелер үшін акцентті 100% соған аудару болашағыңа балта шапқанмен бірдей. Роналдуға тым үйреніскен Реалды Зидан үйтіп-бүйтіп өзгертуге тырысып жүрсе, Месси кеткен соң Барселонаның жағдайын болжаудың өзі қорқынышты. Бірақ та Стефано Пиоли байқағанымыздай ақымақ адамға ұқсамайды. Итальяндық бапкер Златан жарақат алса да тез арада бір-бірімен өте жақсы байланысатын құрам жасақтап, Ибрасыз тіпті жеңісті нәтижеден бөлек өте әдемі футбол көрсетуде. Жалпы егер Стефан Пиоли Ибра жарақатынан айыққаннан кейін де осы беті жас ойыншыларды ротациялап Златанға 100% акцент қоймасы, көптен күткен Скудеттада перспективті болашақта алыс емес сияқты. Турнирлік кесенің екінші орнына маусымның алғашқы жартысында тек бір мәрте жеңіліс тапқан миландық Интер жайғасады. 4-ші турдағы Италия дербиінде жеңіліс тапқан Антонио Контенің ойыншылары қалған 13 турды небәрі шеуінде тең ойнап 33 ұпайға ие болды. Антонио Конте ешқашанда қандайда бір басқа клубтың тактикасына еліктеп көшіруге тырыспаса да, биылғы маусымдағы Интер жеке өзіме 2016 және 2018 жылдар аралығындағы Мадридтік Реалды еске салады. Әрине допты қарсысын айбалаңына төмпіштеп тұрып біле беруді Европаның көптеген клубтары біледі. Алайда нақты осы бір ойындарының ритмі қос қапталдармен кезек-кезек шабуылды үдетіп, екінші жоспар ретінде центр арқылы ойнауға дағдылану дәл сол Роналду, Бейл, Марсело құрамындағы Зиданның тактикасына өте қатты үйлесім табады. Өте құбылмалы ойын өрнегін және тым құбылмалы нәтижелер көрсететін Рома және Сасуоло жыл аяғына дейін топ 5-ке кіруге жоспар құрып, нәтижесіне дегендеріне жетті. Алайда тарихы өте бай римдіктер үшін бұл аса қуантарлық жағдай болмаса да, жоғарғы лигаға небәрі 5 жыл бұрын ғана кірген Сасуоло үшін өте жаман емес нәтиже. Өткен маусымдармен салыстырсақ, ағымдағы айналымда Эдин Джеко да, клубқа жаңадан келген Педро да сондай бір нәтижелік көрсеткіштермен көзге түспесе де, қуанышқа орай тым болмаса Генрих Мхитарян шабуылда қандайда болсын белсенділік танытып, үздік ассистенттер көшін тізгіндеуде. Жалпы Рома болсын, Сасуоло, Лацио, Аталанта сияқты клубтар көшбасшылары немесе негізгі ойыншылары қандай деңгейде болса, дәл сондай нәтижелер көрсетеді. Егер Миланда, Ювентусе, Интерде негізгі жұлдыздары қатыспаған ойындарда екінші жоспары табылса, жоғарыда аталған клубтарға бұнымен күресу сәл қиындау түседі. Бұған себеп әрине клубтың деңгейіне сәйкес бапкердің идеясы және негізгі құрамнан қатты ерекшеленбейтін қосалқы құрам ойыншыларының деңгейі. Кесенің бестігіне жайғасқан Наполи ағымдағы айналымда 4 мәрте жеңіліс тауып, небәрі бір рет қана тең нәтиже көрсетті. Соңғы кездері денсаулығы сыр беріп жүрген Женаро Гатузоның ойыншылары соңғы 3 турда да 3 ұпай еленбесе де, неаполилықтардың футбол ойнағандарынан комитетке апелляция жіберіп, соттасқандары көбейіп кетті.
Туриндік Ювентусқа келсек, Фиорентинаға дейінгі 13-ші турдан кейін ескі Синьора кестенің 3-ші орнын тізгіндесе, 14-ші турға дейін еш себепсіз 4-ші орынға түсті. Еске салса, қазанның 4 күні өтуі керек болған Ювентус Наполи ойынына неаполилықтар пандемияға байланысты келмеген болатын. Комитет Наполиге техникалық ұтылыс тағайындап, ұпайды Ювентуске берді. Ал 14-ші турға дейін неаполилық клуб өкілдерінің апелляциясын қабылдап, Ювентустен ұпайды тағы да тартып алды. Бұндай жаңалықты естіп көңілдері түскен Бьянконери ойыншылары Фиорентинаға қарсы ойынға шығып, айналымдағы алғашқы жеңілістеріне тап болды. Италия комитетінің әділетсіздігі психикалық дайындықтарына әсер етсе де, Ювентус тек осы себепті ұтылды деу қателік болар. Төрешінің сақ фолдар сәтіне Ювентустікін есепке алып, қарсыластікін елемегені туриндік ойыншыларды одан сайын ызаландырып провокация тудырды. Нәтижесінде Квадрадо эмоцияға ерік беріп, ешқандай пайда бермейтін фол жасап алаңнан қуылды. Небәрі 10 футболшымен қалған туриндықтар тактикалық схеманы өзгертуге мәжбүр болып, Андреа Пирло Аарон Рэмзиді Данилоға алмастырды. Данило Квадрадоның қапталын өзіне алса да, Рэмзи атқаратын жұмысты нақтырақ шабуыл мен қорғанысты байланыстырып, допты қарсылас қақпасына жеткізе алмады. Осы себепті Марата мен Роналдуға доп мүлде жетпей, екеуі де өздерінің габариттеріне қарамасын плеймейкердің позициясына түсіп, шабуылды өздері бастауға мәжбүр болды. Көргенімізде бұл нәтиже бермей, Ювентус қонақтардың 3 голына тым болмаса бір мәрте жауап бере алмады. Қорытындылап айтсақ, Пирлоның қазіргі таңдағы әлсіз тұсы да дәл осы. Оны негізгі тактикалық жоспарынан бөлек екінші жоспары жоқ. Мәселе мүлде екінші құрам және оларды өзге тактикамен ойнатуда емес, мәселе ойын барысындағы дәл осындай күтпеген жағдайларда туындаған мәселені оңтайлы шешуде. Әдетте Ювентус, Реал, Ливерпуль сияқты клубтар жақсы нәтижелерді маусымның екінші жартысында көрсетеді. Алайда ол жерде Чемпиондар лигасының плей-офф кезеңі барын ұмытпау керек. Сондықтан Пирло ендігі қателіктерінің құны өте жоғары болатынын түсінуі тиіс. Ал сіз Италияның А сериясын кім ұтады деп ойлайсыз? Комментарийге пікірлеріңізді және болжамдарыңызды жазуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше достар, футбол бірінші орында.